Алматының Қайрат ықшам ауданында 300-ге жуық үй сүрілуі мүмкін. Осылай деген тұрғындар бірақ күнде бар жиған тергенімізден айырылып қаламыз ба деп алаңдайды. Мұндағы халықтың бір шамасының үй құжаттары түгел, ал енді жасату үшін қала әкімдігіне барғандары үйлерінің қызыл сызықта тұрғанын білген. Оған Алматының биыл ғана қабылданған бас жоспар себеп. Енді жұрт жаңартылған жоспардың кесірінен далада қаламыз деп қорқады. Ал бұл мәселеге қатысты қала әкімдігі не дейді? Тараптарды тыңдап қайтқан әріптесім жалғастырсын. Уважаемый господин президент Касым Жомарт Емельевич, мы законные владельцы домов и участков, расположенных в городе Алматы, в Турсиевском районе. Бір үйдің баласындай көршілерді біріктірген баспана мәселесі. Олар тіпті араша сұрап, президентке де үндеу жолдаған. Өйткені Қайрат ықшамауданының тұрғындары несие алып, жиған тергеніне салған жер үйлерінен айырылып қалудан қорқады. Олар өздерінің қызыл сызықта тұрғандарын кездейсоқ білдік деп отыр. Бұған соңғы 20 жылда алғаш рет жаңартылған Алматының бас жоспары себеп. Бүгінде тұрғындар қала әкімдігіне қайта келіп, үйлерін сүрмеуді сұрады. Им начали выяснять в архитектуру, звонить. Архитектураға келгенде біраз нәрсені білдік. Бізге өте жақын аралықта 9 қабатты 55 үйден тұратын кешен салынбақ. Оның үшеуінің құрылысы басталып та кетті. Оларға жер керек болғандықтан біз қызыл сызыққа түсіп қалдық па деп те ойлаймыз. Өйткені салынатын тұрғын үй кешенінде көлік тұрағы қарастырылмаған. Жол өте тар. Егер бәріміз тұрсақ, онда мына жерде аяқ алып жүру мүмкін болмайды. Алматы ұлғайған сайын бас жоспарға да өзгерістер енгізіліп жатыр. Биыл мегаполистің 2040 жылға дейінгі даму барысын қамтитын жоба бекітілді. Алматы әкімдігінің айтуынша, Қайрат ықшамаудандағы жекелердің басым көпшілігі сақталып қалады. Тек сол аумақта жобаланған жолдың қызыл сызығына түсетін кейбір жеке сектор сүрілмек. Ал нақты қай үйлер екені қазір жобаланып жатқан шығыс қақпасы атты аймақтық жоспарын бекіту кезінде анықталады дейді. Бұл жоба, қазір уақытта жобаланып жатыр. Ол бекітілердің алдында қала құрылыстық жобаларды бекіту жөніндегі қағидатқа сәйкес бұл жоба қоғамдық талқылаудан өтуі тиіс. Ал қоғамдық талқылаудың уақыты бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланатын болады. Бекітілген бас жоспарда бұл аймақта орта қабатты үйлер, яғни 5 қабатқа дейінгі ғимараттардың құрылысы жобаланған. Билік басындағылар құрғақ уәде беріп, үйкісіз қалдырама деп қорқады халық. Мазасы кеткен тұрғындар құқықтарын кәсіби түрде қорғау үшін енді адвокат жалдамақ. Үйкені қолдағы бардан ешкімнің айырылғысы жоқ. Жадырау Маржан, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес.